Сәлем, бауырсақ дайындаймыз. 100 грамм сүтке 100 грамм ыстық су құямыз. Шамамен бір ас қасықтай майонез қосамыз. Бір ас қасық қант. Жарты ас қасық тұз қосамыз. Және бір жұмыртқа қосамыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Бір ас қасық дрожь қосамыз. Дрожжымызды жақсылап араластырып, үстіне ұн саламыз. Жұмсақ қамыр илейміз. Қамырымыздың жұмсақтығы осындай болу керек. Бұны жарты сағатқа қойып қоямыз. Жарты сағатта қамырымыз міне осылай көтерілді. Енді бұны су қолымызбен бір қайтарып, 1 сағатқа жылы жерге қоямыз. Міне біздің қамырымыз дайын. Енді осыны ұнның көмегімен домалақтап, өте қатты қалың емес және қатты жұқа емес етіп жаямыз. Видеода көрсетілгендей етіп бауырсақтарымызды 4 бұрыш етіп кесеміз. Бауырсақтарымыздың бетін май қызғанша осылай жауып қоямыз. Қызып тұрған майда бауырсақтарымызды пісіріп аламыз. Біздің бауырсағымыз дайын. Өте әдемі, топ-томпақ және ең бастысы дәмді болып шықты. Видео ұнаса лайк басып, каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Әсел ас болсын.